Жас отандықтардың екінші съезіне еліміздің түкпір-түкпірінен мыңдаған жастар жиналып жатыр. Олардың арасында Павлодардан келген 120 делегат бар. Жастардың алқалы отырыста ұстанатын өз ұстанымдары бар. Еліміздің әлеуметтік-экономикалық жағдайы мен білім беру саласына және жастар саясатына қатысты павлодарлық жастар арнайы жоба дайындап қойған. Алдын ала жасалған құжатта жастар арасында кәсіпкерлікті дамыту мәселесі де бар. Біз жастар кәсіпкерлігін дамыту мәселесін көтермекпіз. Өйткені жеке бизнес ашам деген жастар көбінесе қаржы тапшылығына банктерден несие ала алмау кедергісіне тап болады. Бұны біздер мемлекеттің көмегінсіз өз бетімізше шеше алмаймыз. Сондықтан съезде осы мәселені талқылайын деп отырмыз. Маған әсіресе ұнайтыны волонтерлік қозғалыстың қолға алынғаны. Елімізді, мәдениетімізді, тарихымызды, тілімізді басқа елге таныстыру саяси тұрғыда да аса қажет. Елбасы қазіргі заман жастарына полиглот болуды талап етіп қойды. Волонтерлік қозғалыстың барысында осы тапсырманы да орындауға барлық мүмкіндік бар.